Қарағанды облысының диқандары мамыр айының басында жаппай көктемгі егіс науқанына кіріседі. Биыл шаруалар 1 миллион 105 мың гектар алқапқа дәнді дақыл сіңіруді жоспарлап отыр. Ол үшін қорда тұқым, тыңайтқыш, жанар жағармай жеткілікті ме? Қандай кедергілер бар? Дәл осы мәселелер Нұра ауданының Шахтер ауылында өткен агрокеңесте кеңінен талқыланды. Сонымен тараптар қандай ортақ шешімге келді? Өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы айтып берсін. Биыл өңір диқандары көктемгі егіс науқанына 106 мың тонна дәнді дақыл және 42 мың тонна картоп тұқымын дайындаған. Айтуларынша, бұл ішкі қажеттілікті өтеуге толық жеткілікті. Қазір қыр басында 9,5 мың трактор мен тұқым себетін 250 кешен сақадай сай тұр. Біздің алдымызда бірінші кезекте көктемгі егіс жұмыстарын уақытылы және сапалы жүргізу міндет тұр. Соңғы жылдары минералды тыңайтқыштар, жоғары сапалы тұқымдарды көбірек қолданып, заманауи жоғары өнімді техника сатып алуға инвестиция тартыла басталды. Шаруалар алдағы науқанға тас түйін әзір, тек кейін өнімді өткізуге көмек берілсе дейді. Себебі соңғы жылдар әлемдік нарықта майлы және дәнді дақылдарға сұраныс тым азайып кеткен. Мәселен, өткен жылдың сәуір айымен салыстырғанда майлы дақылдардың да дәнді дақылдардың да бағасы екі есеге арзандап кетті. Қазір өзі не себебін білмей қалдық. Сұраныстағы дақылды анықтау қиынға соғып отыр. Біз үшін ең басты міндет барлық шығындарды азайту. Ал шығынды барынша азайту үшін биыл шаруаларға берілетін көмек қаржының барлық түрі сақталып отыр. Тұқым, тыңайтқыш, гербицидті субсидиялау үшін бюджеттен 3,5 миллиард теңгеден астам ақша бөлінген. Көктемдік егіс жұмыстарын жүргізуге 140 миллиард теңге бөлінді биыл. Қазір нарықтағы жанар жағармайдың құны 295 теңге болатын болса, шаруалар қазір 210 теңгеден алып отыр. Агрокеңесте қаржы ұйымдарынан келген мамандар шаруаларға тегін кеңес беріп, мемлекет тарапынан жасалып жатқан түрлі көмектерге қалай қол жеткізуге болатынын жан-жақты түсіндірді. Ардақ Асылханұлы, Сайран Аханбаев, Зарина Зұлпухар, Хабар 24, Қарағанды облысынан.